Сәлем, Зерен. О, сәлем, Лиза. Маған жоғарғы сөреде тұрған кітапты аласың ба? Мынау? Иә. А бұл не туралы кітап? Бұл үй жануарлары туралы кітап. Ал саған не үшін керек? Сен үй жануарды алғың келе ме? Иә. Қандай? Мен мысық алғым келеді. Маған олардың сыртқы түрі ұнайды. Мен мысықтарды өте сүйкімді деп ойлаймын. Ал сенде үй жануарлары бар ма? Иә, менде екі ит және мысық бар. Ал сен маған үй жануарлар туралы кеңес бере аласың ба? Әрине, алдымен ветеринарлық клиникаға бару керек. Егер мысық ауру болса, олар оған ем қояды және күтім жасау бойынша ұсыныстар береді. Иә, рахмет. Ал сенің болашақ мысықтың аты қандай болады? Мүмкін, Жұлдыз. Жұлдыз? Өте әдемі ат. Рахмет. Маған да ұнайды. Жарайды, маған кету керек. Сау бол. Сау бол.